Молдовадан маза кете бастады. Бұл посткенгестік республиканың Приднестровье сепаратистік аймағында бірнеше рет шабуыл жасалды. Жарылыстардан орыс тілінде хабар тарататын радионың 2000 арасы зақымданып, әскери бөлімшелерде оқ жаудырылған. Алайда Украина мұның бәрін Ресей Приднестровьедегі жағдай қиындайтын болса, Молдоваға басып кіретінін ескерту үшін әдейі ұйымдастырды деп мәлімде. Алайда Ресей сыртқы істер министрлігі Мәскеудің мұндай сценарийге жол бергісі келмейтінін ескертті. Бұл өлке 1992 жылғы соғыстан соң Молдовадан бір жақты түрде тәуелсіздік жариялап, содан кейін оған Ресейдің бітімгер әскері шоғырландырылды. Молдова президентінің сөзінше, Приднестровье елдегі шиеленіске соғыс жақтастары да кінәлі болуы мүмкін. Қолдағы бар ақпаратқа сәйкес шиеленіс Приднестровье аймағындағы соғысты қалайтын және жағдайды тұрақсыздандыруға мүдделі топтардан туындап отыр. Бұндай ахуал Молдова үшін қауіпті. Өйткені Приднестровье іш жүзінде Кишиневқа бағынбаса да Молдованың территориясы және онда біздің азаматтарымыз тұрып жатыр.